Чуваш республики башалық канажын черетілі сессиинже вунды ғырыйду бұсадоқрыш. Теп үдізенжен бірі бюджета ұжынузем кірдесі. Республика бюджетен документне хадерлене жүхне Чималданах наци проектжизіне пызык темле хуйырны. Кері финанс министрі Михаил Ноздряков. Шанбеге хунда пәр жылдан тебір жула күжарны объектсене Россия президентжен Владимир Путинын Чуваш республикин бұштыхен Олег Николаевын хужывызіне де жуда илне. Ту бұшпая 5 миллиарда яғын нумайланны. Пуры сагырвуны 2 миллиард тенге гытла. Бюджет тагаге 6 миллиард тенге не шитне. Падемашле вараша кадарду тоғырвуны миллиард. Уылды тадағытлара хачалы жемгезене, тылықсене пурнмалы шуртербе тевештерме пықсағы варны шагукшана. Онзыр бүшне ядарлы шар операцияне хучынаганзен шемгезене де пулушма балыртны. Агропромышленность комплексен ыдывызене де жуда илне. Тесле хрень, шут уза илеген культурызым тываганзен вале, шерут мылыги миллион деньги хушсабаны. Онзыр бүшне хойзенешне ушаганзен программе икеме шул бурнышланать. Кожал вижеяне туянны жын качагазем илне жын саплаштар забарыш. Кожал шак программына сурухсене усраганзене де шымылықсем герцег варна. Хомла аданда расперге республика пәлдерішлі әшсем тузайыр терме балыртны. Семіз ылтын лаптықне пызыклатма шамры хунавзем герлі. Он бағалық недірістеме вара республикара лабораторизем худаяма укша денге бұқсақ варны. Депутатсем бюджет документіне еге вулавра дайырлаза ешінжеш. Республика Гларым Валерий, Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.